қала күніне орай жергілікті билік сый әзірлеп жатыр. Шілденің 7-сі тәуелсіздік сарайында қала ДНК-сы қауымдастық бизнес билік атты форум өтеді. Оған өнер саласында танымал әлемдік деңгейдегі сәулетшілер қатысып, елорда болашағына әсер ететін диалогтар болады деп жоспарланған. Шара туралы тілшімізден білейік. Астана бұл 19-ға толады. Көпшілік елордамызды бой жетіп, күнінгінге ажара ашыла түскенді құлпырған қызға теңейді. Түлі түсті гүлдерге көңгерілген көшелермен бұлттармен таласқан зәулім ғимараттарға таң қалмайтын жан кемде кем. Ендігі мақсат қала ішін жандандыру. Біртіндеп көшелермен алаңдарда адамдар көбейіп, бірі өлең оқса, бірі ән айтып, балалар ойын ойнай бастады. Біз Астананың шенеуніктер қаласы, әкімшілік орталық ретінде қабылдануын қаламаймыз. Астананың мәдени орталық қайналып, әрдайым осындай қызу тірлік кешуін тілейміз. Қалға әсіресе сол жағылаудағы нұр жолға ерекше рең бергенде осы артфесті ұйымдастырушылар. Шілденің 7-сі өтетін үлкен форумды олар урбанистика орталығымен бірлесіп өткізбек. Өнермен ерекшелікті қар өткен олар шарада талай қызық болатынына сендірді. Будут художники, архитекторы, то есть... Суретшілер, сәулетшілер болады. Біз бағдарламаның ауқымды болуына барынша тырыстық. Танымдық әрі өте мазмұнды болмақ. Біздің басты мақсатымыз елорданы бақытты адамдардың қаласына, қоғаммен биліктің байланысына қайған бір тұтас мекенге айналдыру. Осылайша форумда билік, бизнес және қауымдастық өкілдерінің басын қоса отырып, қаланың тынысын бірге кеңейту көзделген. Ұйымдастырушылар көпшілікті бұл игі істен қалыспауға шақырып отыр. Альбина Шымбахтияр, Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.